Құрметті көрермендер, ардақты ағайындар, биыл енді міне рухани жаңғыру деп жатырмыз. Еліміздің 20, астанамыздың 20 жылдығы. Жалпы енді қазақ дәстүрге баймыз, салт дәстүрге баймыз, ырымға баймыз. Бірақ кейбір дәстүрлер мына уақыт өткен сайын ба, бір орындары өзгеріп, қазір бір басқаша пайдаланып жүрген секілдіміз. Менің ойымша. Басқаша пайдаланып жүрген секілдіміз. Түсінігін басқаша қылып пайдаланып жүрік. Ауыстырып алып отырық па, сондай бір ой бар. Мысалы, мен сіздерге айтайын. Мынандай бір енді ырым бар, дәстүр ғой. Дастарханда отырған кезде бір элементарны қойдың басын алып келген кезде баршамыз білеміз, иә, кімге сұнып жатады? Халық өз бір-бірінен ішінен сұрап, кімнің папасы жоқ, соған беріп атады. Бастың өзін кім папасы жоқ деп бір түрлі ғой деймін де. Өз алдыңа бас келген кезде бір әкең есіңе түсіп кетеді. Бір жақында бір қонақтыққа бардық, бір бас қат, бір стол дайындалып шықты. Ей, мен папам бар, ей, мен папам бар, ей, мен папам бар, папам бар, папам бар деп жаңа. Ей, мен айтамын, не болды бас тұрсаң? Ода тұрған не бар деймін де? Ей, бас ұстап отырсаң, папаң звондамайды ғой саған. Балам, сен что-то басым жүріп атқан жоқсың ба? Что-то давлением көтеріліп отыр осы бар ғой. Ол дәстүрдің астары әкең отырған жерде бас ұстама деген. Әкең отырғанда сыйла, қай жерден бастық бол, қай жерден батыр бол, әкеңді құрметте деген ырымның, дәстүрдің түбі сондай. Ол жаңағы әкесі бар, әкесі жоқ дегенде емес. Мысал айтамын. Сосын тұсау кесу бар бізде қазақта. Баланың тұсауын кескен кезде, ол тұсау кескенде біз енді дұрыс қой, біреудің ала жібін аттама дейді. Негізі тұсау кесудің түбінде мен сіздерге айтайын, оны қазақ кезінде мына үлкендерге арнаған. Есіңде ме, сенің де осылай тұсауыңды кескен? Біреудің ала жібін аттамаймын деп. Сол есіңе ана бір жастағы балаға ол қажетті жоқ оның бар ғой. Ол бала түсінікті тұрған жоқ, не болайын деп отырған. Мысал деймін де, тұсауы кеспей қалса жүрмей қалады деген ол да өтірік. Жүр ғой бүкіл әлем, ешкімнің тұсауын кесіп атқан жоқ. Жалғыз қазақтың ғана тұсауын кесіп атыр. Наоборот, солар қатты жүгіреді, жақсы ойнайды. Біздікілер наоборот ойнай алмай, жүгіре алмаймыз. Құлап сүрініп жүргіміз келмейді, ерінеміз. Бір көшеде жүгіріп жүрген қазақ көрмейсің, осы тұсауы кесілді ғой деп. Европаның футбол ойнағанын көрсең, солардың біреуін тұсауын кесіп атқан жоқ бар ғой. Бізде деймін де, тұсауын кесіп аламыз да жаңағы жүрмейді деген ырым дейміз. Ол енді былай қарап отырсаң үлкендерге арналған. Кезінде сенің де тұсауыңды кесті, есіңде болса сол есің жей деп әр тұсау кескен сайын естеріне түсіріп отырған ғой. Біз оны балаға кесеміз, ана бала вообще түсініп тұрған жоқ. Өзі бір жаста үйден бірінші рет шығып тұрған бала. Анандай халықты бірінші рет көріп тұр, өзі шок болып тұр жаңағы. Вообще түсініп тұрған жоқ, не болып жатырған. Еще үстіне қазақша киім киіндіріп қоямыз ғой. Біз қазақша киімді өзі екі возрастта ғана киеді екенбіз. Бір жаста, сосын 60 жаста. Олардың ортасында вообще қазақша киетін уақыт жоқ бар ғой. Размермен киетін, қалғанның бәрі без размерный ғой енді. Сонда ана баланың тұсауын кесейін деп тұрмыз, ана бала бақырып тұр, уә деп жаңа. Ана баланың тұсауын кесеміз, қолынан жетік деп сүйрейміз ана баланың жаңағы. Еще ана басын алып келеміз, домбыра, ақша, кітап, тағы бірдеңе оқып қоямыз. Ал танда, танда, не тандайды екен, не тандайды екен деп. Ана бала мамасын іздеп жатыр, какой там ана домбыра жаңағы. Уә деп, не тандайды? Ой, айналайын ау, бір жасқа дейін сол домбыраңды үйде өзің ойнап отырсаң, ана кітабыңды оқып отырсаң, сол жерге шуламай ақ ол бала өзі таңдайтын еді ғой деймін. Бір жасқа дейін алдына қытайский ойыншықтарды көрсетеміз, көрсетеміз де бір жасқа келгенде ананы таңда, мынаны таңда дейміз мысалы. Ал мысалы сол дұрыс, дұрыс баланың тәрбиесі бізге есімізге салады. Бірақ сол тұсау кесу рәсімін менің ойымша, мен сіздерге айтайын, қай уақытта пайдалану керек? Қазір пайдалану керек. Өскен кезде. Рухани жаңғыру ғой. Мысалы тұсау кесерді былай қылу керек. Қалаға, бір ауданға, облысқа бір әкім болып келіп отырған азаматтарға пайдалану керек. Мысалы әкеліп таныстырады ғой уже мына қаланың әкімі, сендердің облыстың әкімі деген кезде кәдімгідей келіп уже кәдімгі үлкендер аяғына ала жібін байлап, ешкімнің ала жібін аттама бұл облыста. Алдына ақ жолын жайып, или там кім қай партиядан нұр жол жайы, енді кім біледі енді. Сосын тұсауын кесіп батасын беріп, соның үстімен жүргізіп, ана басында домбыра ақшаның орнына сол ауданның бюджетін қойып қой. Жолға бөлінген бюджет, су құбырына бөлінген бюджет, мектептің ремонтына бөлінген бюджет. И бәрі қарап отырады, не таңдайды екен деп жаңағы.
Ол өзі бейт қарап тұратты жанағы енді, лүбой жол таңдайды ғой негізі жаңа. Біреуін таңдайды, и қалық шулайды. О, жол жөнден етін болды, қошеметтеріңіз әкіміз жол дұрыста етін болды. Бітті, ішкім қорқпайды, ішкімден ала жібін аттамайым деп өәде берді, алды, салатын білет. Міне, қандай керемет деймді, осындайға пайдалансақ, вообще күшті болып кетер еді. Қазақтың енді дәстүрлері көп. Оның ішінде қазақта келін түсіру деген бар, білесіздер. Қазір енді бұрын келін түскен кезде апаларымыз, әжелеріміз біледі. Шаңыраққа келін алып келген кезде келін орамалын тағып, күйеуінің жанында кіріп босағаға екеуі отыратын. Мен өзім білем, есімде баяғы аға жеңгелеріміз. Үлкендер жағы төрде отырады, екеуіне батасын береді. Бітті, ақырын шығып қыз келін өзінің жұмысына, жігіт өзінің жұмысына кетеді, қыздың үлкендері, ұлдың үлкендері өздері дастархан басында батасын беріп, тілегін айтып сөйтіп отыратын. Бұрын. А қазір қалай? Қазір деген ой, үлкен ата әжелерден қаз құтылып отырық. Оларды бір әбетке бірдеңе шақыра саламыз, айтып алдап солап. Қазір шаңыраққа келін келе жатқан кезде мен представлять етемін ғой өзім. Бір келін емес, ана ресторанның ішінің оформлениясы бәрін күшті да, қарап тұрсам бір Клеопатра кіріп кетірған секілді ғой кәдімгі. Жоқ, Клеопатра кіріп кетірған секілді, шын айтайын бар ғой, кәдімгі ведущий шығып айқайлайды, ардақты ағайын, келін келді дейді. Мына жақтан он қыз, мына жақтан он қыз, ана келін деген бір шатырдың ішінде музыка ойналып жатыр. Тұ-тұң, тұ-тұ-тұ-тұң деп, кәдімгі Клеопатра кіріп кетірген сияқты бәрі орнынан аттырады, шапалақ ұрып жатыр кәдімгі бар ғой, аппаратта төрге отырады. Сондай ғой қазір шаңыраққа кәдімгі Клеопатра кіріп кетірген. Бұрын келіндер шаңыраққа түскенде қазақ айтатын, 30 күн ойын 40 күн тойы дейтін. Сонда 40 күн тойлаған ғой қазақ кезінде. Сонда қазақ 40 күн тойлаған кезде келін қазан ошақтың басында күнде қонақтық болғаннан кейін күнде қазан ошақтың басында жүрген, өздеріңіз білесіздер. И содан кейін сол қазан ошақтың басында үйреніп кеткен өзі. Күйеу бір жаққа барып қайтайық десе, уақытым жоққа, бірден күйіп кетеді, бірден пісіп кетеді, бірден неғып кетеді, осы жерде қала берейін. Күйеу қазан ошақтың басында орын шығара алмаған, жүрші енді, жоқ, атама шай беремін, апама шай беремін деп жүр. А қазір той біткеннен кейін өзіміз путевка береміз, 30 күнге, 40 күнге Дубайға, Турцияға. Бітті ғой. Одан кейін ол келін үйге келгеннен кейін қайтадан сол жаққа тартып тұрады. Күйеу олар мазасын жеп жаңа, қашан Турцияға барамыз, қашан Дубайға барамыз, Мальдивке барып қайтайық, ана жердің шаршадым мен жан. Білмеймін, әйтеуір қазіргі келіндер неден шаршап жүретінін бар ғой. Әйтеуір бітпейтін стресс қазіргіларда. Баяғыдағылар әйтеуір стресс дегенді білмеген ғой. Қазір келіндер да, келіндер басқарады, оны жасыратын ештеңесі жоқ. Ленинизмнен құтылып едік, енді келінизм келе жатыр, енді осы. Сондықтан да дәстүрдің озығы бар, тозығы бар дейді. Сол дәстүрді бұрмаламай, әр дәстүрді орнымен қолданып жүрсек, қазақ деген халық ешқашан өшпейді ағай. Рахмет, мереке құтты болсын.